Қазақавтожолдың Қарағанды облыстық филиалының директоры Ғаділ Мұқанов 17 миллион теңге парамен ұсталды. Ол қап-қаражатты Қызылорда Қарағанды Павлодар автожолының жөнделгенін жұмыстары құжатына қол қойған үшін алған. Мөрленген су жана банкноттар басшының өз кабинетінен тәркіленді. Мұқановпен бірге орынбасары Ержан Отаровпен пара берген кәсіпкерлер де қамауға алынды. Күдіктілердің барлығы сот санкциясымен тергеу аяқталғанша екі ай мерзімінде қамауда отырады.